Қалайсың қара қызы Тоқтамыстың, егесі болып жүрген көп табыстың. Басқадан гөрі маған аян едің, жасыңнан жалын атып топқа түстің. Содан бері өтті ғой бір қанша уақыт, небір азулылармен көп қағыстың. Қапы кеткен жерің жоқ қашан көрсем, үстінде алаулайсың от намыстың. Саражан содан бері түледі ғой, алмастай тілі тисе тіледі ғой. Сен алғашқы қатысқан айтыстың да Саражан тақырыбы тіледі ғой. Сол кезде мін отырған мақсат саған басыңа бармақтай бақ тіледі ғой. Содан бері жалындап келе жатсың, айтыс сайын көрсетіп үнемі бой. Бойдақ болып жүрген жайың да бар, оны мына жұрт жақсы біледі ғой. Айтыста да қаптаған бозбалалар, соның бірі салды ма жүрегің ой. Сол жайында еліңе айт отыршы, қызықты айтыс болса күледі ғой. Қолымнан келгенімді жасаймыз деп, соңыңнан қойдай өріп жүреді ғой айқаяғы. Ай, ай. Бісміллә сөзді бастадым, кезекті мақсат ой бергенде. Тірлікте мынау қасқағым не жетсін қызық көргенге. Анамның тілі ардағым, қазақтың әні салғаным, ғажапқа толы жан жағым, күмбір күй толы кеудемде. Иісі қазақ мақтанған, ақ бөрік киген ақ қардан, ұлылық тұнған ұлы тау, таңғалдым сені көргенде. Ақында туған Жезқазған, батырда туған Жезқазған, ақ бесік болған ой ерлерге. Қыздары қайсар қаһарман, ұлдары маңғаз өргеуде. Сөз бастаған ақында, қол бастаған батырда, құралайды көзге атқан, менмін деген мергенде, ел басқарған ханыңда, алмағайып төнгенде, сүйеген арқа ой сендерге. Құдайдан кіші халайық, амандасып алайық, хақым жоқ сәлем бермеуге. Сарыарқа елі аман ба, Жезқазғандай қаламда, қойыны толы қазына, еңбектің оты сөнген бе? Шапағатыңмен аяла, шапалағыңды аяма, қыздарың келді ой төрлеуге. Өлеңім бұрын жетуші ед, өзім бармаған жерлерге, шаттанып жұртым тұрушы ед, баптанып мойын бұрушы ед. Саңылақ туған сара қыз, желмаядай желгенде, Алла деп алға аптығып, шаттықтан көзге жас тұнып, тымақты көкке лақтырып, қиқулап тұрсаң көмбеңде, ағайын қолда қызыңды, сәт келген шығар өрлеуге, жезкиіктейін жүйткейін Жезқазғаныма келгенде. Жырларым өткір қылышым, алдыңда бүгін ой сермеймін. Ақыны келсе еліне, көтеретұғын көгіне, шығаратұғын төріне, пейілдеріңіз көл көсір, мейірлеріңіз кең деймін. Ақ адал Адал таза сезіммен, ақ бата алып өзіңнен, асқарға қарай ой өрлеймін. Сәл көрмесем сіздерді, шапалағыңды сағынып, махаббатыңа ой шөлдеймін. Семейдің сабаз қызыммын, Сары апамның ізіммін, алмастың өткір жүзімін, намысты қолдан бермеймін. Қарсыласымның сөзіне оңайлықпен көнбеймін, жүрген жерімді ән қылып, сауық салтанат сән құрып, соңымды шуда шаң қылып, ерке жирендей терлеймін. Қазақтың иісін аңқытып, сүйектеріңді балқытып, жандарыңды шалқытып, жүректеріңді тербеймін. Құлақтарыңның құрышын қандырып бүгін кетейін, алдыңа күнде келмеймін. Мақсат ау, мақсат, мақсат ау, өр кеуделі ой өрілең, кезіктірдім ғой әйтеуір ұлы тауымның төрінен. Көрінген едің қашанда айтыстың биік көгінен. 3 жыл бұрын есімде, көктемнің мамыр айында, Алматының бойында өзіңді алғаш көріп ем. Айтқан сөзінде тұратын, жалғасымын деп бір жанның қаршығадай ой төніп ең. Айтқан уәдесін кеспес, сынығымын деп Аханның, кеудеңді жігіт ой керіп ең. Жан жоқ деп маған тең келер, азаматпын деп еңгемел, алдымда мұздай ой еріп ең. Тірі болсам сара қыз, түбінде сені алам деп, өштесіп едің ой менімен. Баянның сүйген қозыдай, сара тек сені сүйем деп, көк төбенің басында уәдеңді беріп ең. Жоқ болып кеттің сен содан, сөзіңе сенің сеніп ем, бір хабары жетер деп, уәдесін сақтар мекен деп, шын сынап жүрдім ой сенімен. Өткеннен де сұрадым, кеткеннен де сұрадым, табарсың деді біреулер, Жезқазғанның жерінен, арқаның асқар ой белінен. Ат ізің жоқ боп кеткесін, іздеуге шықтым сенімен. Серт бергіш жігіт қайда деп, әдейі мұнда келіп ем. Аң-таң боп қалдым ағайын, серт бергіш әлгі жігітім, үйленіп апты ой сонымен. Тексергенім ғой әйтпесе, басында сезгем онымен, бәтуәсіз бұл бала, бақытты шығар теңіммен. Қалай боп кетті бұл өзі, осы жағын халыққа баяндап берші кеңінен. Аспанға ұрсын ақ қанат, көңілімнің ойы кептері, өзгеден бөлек көрушем өмірде мына өтпелі. Тілеушем бағың жансын деп, жұлдыздай болып көктегі. Жырың шекер, сөзің бал, өзің сері, өзің сал, өнеге алған ортаңыз арқаның айтыс мектебі. Өзі әнші, өзі ақын, топқа шапса озатын, өзіңдей жігіт ой көп пе еді? Тұрлаусыз мына өмірде жетпейді адал көңілге, әлемнің шеңмен шекпені. Ақ адалымнан ағылып, ел алдында айтайын, өзіңе деген ой өкпені. Үйлену тойын жасадың, шақырмадың ғой тек мені. Бір ауыз сөзің түгілі, бір жапырақ қағазың, хабар боп маған ой жетпеді. Тағы да не деп алдайсың, соншама хабар жақын Семейім қиыр ой шетпеді. Жібермеді ме, жоқ әлде ұятыңыз беттегі? Ел сөзін сөйлер жігіттің, сөндіріп отын үміттің, ыңғайсыз екен шынында қыздарды алдап кеткені. Жоқ әлде алған жарыңыз, шын болса шындай салыңыз, тойымызға Сараны шақырмайсың ой деп пе? Сара қыз, мені жаңа айқай-ау тұншықтырдың. Мен ойбай сені көріп ыршып тұрмын. Кененге жоқтау айтқан әнге салып жанымды менің қатты түршіктірдің. Бір кезде тәк-тәк едің, сүйкімді едің. Ғажайып көз дарбайтын сиқырлы едің. Бүгінгідей салмақты салалы емес, қолға шақ ұстауға да икімді едің. Көңілім сені көріп бұзылып тұр, қайта бірақ шабытым қызынып тұр. Өзіңді көрмегелі көп боп еді, жүзіңе үңілейін үзіліп бір. Сөзіңді жаңа жақсы термеледің, мені сөзде тұрмайтын пенде дедің. Мені неге жазғырып отырсың ау? Ауылға жүр дегенде ермеп едің. Тойыңа шақырмадың деп қоясың, мен мұндай сұмдықты да көрмеп едім. Мен сені тойыма да шақырғанмын. Рас болса Саражан өрлегенің. Сондағы ойым сені бойдақтықтың соңғы күні бір жақсы көрмебе көрмек едім. Ал сен болсаң теріс қарап жатып апсың, ақанып болсын деп көрмегенім айғаяғы. Ай, ай. Семей деген киелі атырап ең, басқа болсаң бетіңе атылар ем. Ол рас, саған ғашық боп жүргенде Семейге жиі-жиі қатынап ем. Ананы да сылтау қып, мынаны да Семейден қайтпай сонда жатып ап ем. Мәшине ұтып жүрген қызды алмаған айпырмай мен не деген ақымақ ем. Бірақ сені алмағаным дұрыс бопты, ақылменен оң солым бақылап ем. Сен алсам, сен айтысқа кетіп қалып, мен үйде аштан күнде қатырар ең. Бүгінде Жезқазғанға сен кетіп қап, мен үйде бала бағып отырар ем айқаяғы. Ай, ай. Бір сөзің екі жерде қайталанбай, Сара қыз жыр сабасын шайқағандай. Қарлығаш та қапыда қалған еді, шамалы күте тұр деп айтады алмай. Бірақ ол сенен гөрі ширақ екен, мына мені қалса да қайтара алмай. Мақсат дейтін біреуге тиіп апты, жүректегі сезімін тойтара алмай. Ал сен бірақ әлі де бойдақ жүрсің, оны мына жұртшылық байқағандай. Кім білет Сарағызда жүрген шығар, меніменен есімдес бай таба алмай айқаяғы. Ай, ай. Күйеуге кетіп отырған, не деймін мына ой ақынға? Күшіңді қызға сынатып, тісіңді маған батырма. Мен ертең мақсат кетермін, орамал байлап басыма, маздатып ошақ ой отында. Сенен де, сенен де мына ау мақсат, мықты жігітті табамын, басыңды оған қатырма. Айналайын ай Мақсатжан, отырсың неге ой бүлініп, көргенде ақ сенің түріңді, ішімнен сезіп жырыңды, бәрінде жүрдім ой ұғынып. Ана тіл жайлы айтыста кетпейік енді сүрініп, қызыл тілімді көрейін қынабынан суырып. Өткен күндерді қозғамай, махаббат деп боздамай, сөздерімнің ой сырын ұқ. Сөзіңді қойшы қарағым, өзіңді қойшы қарағым, қалғанмын әбден ой түңіліп. Өзің сұлу болғанмен, сөзің сұлу болғанмен, үміттілердің санынан атыңыз қалған сызылып. Екі ғашықтың мылжыңы жарты сағатта бітпейді, алдарыңда одан да танытайық ірілік. Елдің жайын айтайық, тілдің жайын айтайық, қалың елге рух беріп жұдырықтай ой жұмылып. Айналайын ай мақсатым, жұқпайды күйе ой аққашын, сен хабарсыз кеткесін, арқаға бұрғам атпасын. Қадірлі құрбым сен едің, өзгеден озық өнерің, көңіліңдегі сезімнің сөнбегенін де сеземін, жырларың жанға ой батқасын. Сыңғырлатып қоңырауын қалжыңның қағам қақпасын. Қарағандының ақыны, Жезқазғанның да жақыны, жасыңнан шыққан ой жақсатың. 40 шілтен ғайып беренмен, 40 қыз сені жақтасын. Қыз деген бірақ немене, алдымен ел жұрт мақтасын. Азамат деген атың бар, сөзіңді жұртым мақұлдар. Ойласа ғамын ұлтымның, мұңдаса мұңын жұртымның, ер қала елге ой жақпасын. Бәрін айт та бірін айт, ел сөзін сөйлер ерлерді жер болудан ой сақтасын. Шықпай ма шымырланып айқаяқау, шыныққан бой, қыздың сұлу болары қылықтан ғой. Тізімнен өшіріп те тастағам дейді, мына қыз жүректегін суытқан ғой. Басымды қатырмашы деп қояды, бәйгеге мына бала құныққан ғой. Бір кездері мақсаттың бетінен де сүйе алмай жүргендерін ұмытқан ғой. Айқаяғы. Ай, ай. Бірдеңе айтсам Сара сөкпейсің бе? Жасарып тал шыбықтай көктейсің бе? Әні шығам тұрмысқа, міні шығам. Деп енді маған қарай беттейсің бе? Айтыс сайын мәшине қуа бермей, қалаған мұратыңа жетпейсің бе? Қыз мұраты қашаннан кету деген, уақытыңның барында кетпейсің бе? Оны қайтем мен сенен жасырып ақ, өзің тіпті апсың ғой ашынып ап. Темірді қызған кезде соқпағандар айналып қара тасқа басын ұрады. Күйеу іздеп сендерден қалып жүрме, Күміскүл апаңызға қосылып абай қаяғы. Ай, ай. Сара қыз тектіліктен жаралдың ба? Семейдің топырағынан нәр алдың ба? Бекарыспен айтысып өткен жолы өзіңдік бақытыңды таба алдың ба? Оңтүстікке келін боп барамын деп оң ниет білдіргенсің ел алдында. Өзіңе солай бүгін өрлеймін бе? Сені мен бір айтысып терлеймін бе? Сол жаққа енді қашан барасыңыз? Солай деп сізге кезек бермеймін бе? Оңтүстік қазағымның қаймағы еді, ал оны Сара сұлу көрмей жүрме. Ата-анаға келіндер сәлем салат, сол сізге әлде маза бермей жүрме. Айтыста аты шыққан ақын ең ғой, әрине келе жатқан бермей жүлде. Кім білет қарапайым біреулердің алдына басың дегің келмей жүрме айқаяғы. Ай, ай. Әңгіме айтайық деп тіл туралы, Сара қыз кім айтпай жүр бұл туралы. Өзің де оны жақсы айтып отырсың, бір үлкен мәселе деп ұлтымдағы. Кімдер Сара айтпап еді тілі майлап, қайсының шықпап еді үні қайнап. Солардың барлығы да жатқаны ғой, болашақ ұрпағының күнін ойлап. 70 жыл орыс бізге соқтыққан ғой, тіліңнің жетілмеуі сондықтан ғой. Орысша білмесеңдер құрисың деп ата-ана балаларын оқытқан ғой. Пушкинменен жаттатып Есенинді, Ленин мен Маркстерді тоқытқан ғой. Иншалла енді бәрі түзеледі, бәрі жақсы болмағы уақыттан ғой. Бастысы басымызда бостандық бар, азаттық деген бізге бақыттан ғой. Тілім деп шырылдаған ағалар жүр, олар тілдің қадірін қатты ұққан ғой. Осылар аман болса бір күндері біз де көтереміз ау шаттықтан бой. Бас кеспек болса дағы тіл кеспек жоқ деген сөз тілге деген сақтықтан ғой. Бұл қазақ тіліменен теңдік үшін бәйгеге басын тігіп жаттыққан ғой айқай-ағы. Ай, ай. Сан жерде салмақты өлең сомдағам рас. Бұл сара ешкім оңай олжа болмас. Тағдырдың дегенінен көреміз ғой, ешкім де болашақты болжап алмас. Сыртымнан тон пішкендер көбейіп тұр, мына бас кімге келін болмаған бас. Ару деген арлатқа күйе жақпай, арым мен иманымды қорғағам рас. Елімнің еркелеткен сарасы едім, менің де алтын басым жолда қалмас. Ай. Қыздарға қызықпайды өмірдегім, әйтсе де жөн емес қой егілгенің. Бекарыс ағам ырас қолқа салған, жөн шығар ол сөзінен шегінгенім. Сара қыз оңтүстікке ұзап кетсе, өзгеріп кететіндей өмірлерің. Тентіреп Шымкенттен не іздеймін, табылар арқадан да теңім менің. Төсегім жиылмас деп қорықпаймын, тәлім мен тәрбиеме сенім дедім. Одан да Сарыарқамда қалмаймын ба, қызындай көретұғын келіндерін. Бауырынан жан ұшқан балапанын ешкімге қимайды ғой елім менің. Ай. Байыппен болашаққа көз қададың, ал енді қыздырайын сөз базарын. Тілім деп шырылдап жүр кей ағалар, бос торғайы секілді боз даланың. Тіл тағдыры тондай боп сіресіп тұр, кім білер тонның қашан қозғаларын. Біздің сақау өкімет шын тілейді, ана тілдің төріне озбағанын. Тілге тұсау көңілге кісен болып өзге емес, оны істейтін өз қазағым. Тілімнің тығырықта тұрғаны шын, қашан табар өкімет бір мәнісін. Мәсімовтің тілінің майдасын ай, құлақ керек қазақшасын тыңдау үшін. Қара құсыба қазақша сайрағанда, ағайын мен ұялам Гүлжан үшін. Осындайлар тілімді қорлағанда, жігер жасып сағымның сынғаны шын. Ар намысың емес пе қазақ тілің, таптатқысы келеді кім намысын. Алдымен бесігіңді түзе қазақ, шұбар тіл ұрпақ ертең тумау үшін. Өзіңе мақсат неге алаң емес? Сенен ешбір көңілім қаған емес. Арқаға келін бола салам дейді. Шешуі мәселенің одан емес. Сара сен осы жақта қала салса, Жезқазғанның жігіттері жаман емес. Өнердің айдынында тайғанадық. Бұл бас келін болмады дейді қайда барып. Сен егер осы жаққа келін болсаң, жүрсінді де аласың қайна қағып. Басқа-басқа бұл жаққа келін болсаң, айтыстан жеңілмесің айдан анық айқаяғы. Ай, ай. Ұлы тау, ұлы тұғыр хандар қонған, Тәңірдің мекеніндей таңдаулы ордам. Күреңбай көңіліменен алаш жұрты, бағаңды асырды сан заңғарлардан. Ұлтын тымақ табалды бір өзіңнен, түлкі тымақ секілді шалдан қалған. Жұмыр жерде белгі боп қалу үшін, асқан бақыт көргем жоқ тау болғаннан айқаяғы. Ай, ай. Ұлтыма сөз айтуға мен міндетті, ұлы тауға бұрайын тең біл көкті. Ұлдарыңның ұлысы Қаныш ағам, Черчилльге қонақ бопты ең құрметті. Ұлы Британияның сол кезде сол көсемі, не деген адам еді зор бұл депті. Сол кезде Қаныш атам ойланбастан, қазақтың ең ұсағы менмін депті. Ұлы тауға ұқсатам ұлы атамды, ұлт үшін арқалаған зор міндетті. Теңесем басқа таулар толып жатыр, құзар шыңы тесетін зеңгір көкті айқаяғы. Ай, ай. Сараның жайқалып тұр жаңа жүзі, мені көріп кеткендей қара мұзы. Еліңнің еркелеткен баласы едің, Семейдің өнердегі дара қызы. Сөз соңында өзіңмен қоштасайын, ренжімей тұрған кезде дара жүзі, аман боп тұр айтыстың сара қызы, қазақтай қайсар елдің қара қызы айқаяғы. Ай, ай. Байқап тұрмын ай, Мақсатжан, сөзіңде сенің ой талғам көп. Келін бол дейсің бұл жаққа, мен жасып одан қалғам жоқ. Жүрсіндей қайнағамызға сәлем сап тұрсам алдан кеп. Арғын Қыпшақ жерінде, наймандардың төрінде келін боп жүрсем арман жоқ. Ал енді Мақсат есен бол, серік боп тілің ой жағыңа. Айтысқа жиі шығып тұр, жоғалып кетпей тағы да. Өмірден алдың асыл жар, отбасы ошақ қасың бар, көнесің өмір ой заңына. Сапарға кетсең күтеді, үйдегі жарың зарыға. Ботақаныңның анасы, біреудің ол да баласы, адал бол алған ой жарыңа. Ырыспенен ынтымақ, берекеменен мереке. Серік болсын әрдайым, бармақтай ғана бағыңа. Ұлдарың болсын арландай, қыздарың болсын аймаңдай. Қазақтың тартқан ойғанына, сен келген Алыстан құлын тайдай жарысқан әкелет.